Ленгір қаласының орталық алаңында той думан. Қыстан қиналмай шыққан Төлебе ауданының халқы бір-бірімен қауышып, төс түйістіріп, ағайынның аманшылығын біліп, өткенге салауат айтып, келешектен бақыт тілеп, наурызды көтеріңкі көңілмен қарсы алуда. Кеме қалған ауылдық округінің ақжаулықты аналары халық әнін шырқап көпшілікті бір марқайтты. Мыңдаған жылдарды. Бізден кейінгі жалғасымыз жалғаса берсін мыңдаған жылдарға. Жақсылық көрейік. Осы менің жасымнан да көп жасасын, жұғысты болсын. Мен небіре шөбіре көрген менің де тоба. Бұған ем шүкір, осыған жеткенімізге шүкір. Шығармашылық ұжымдар ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін қойылымдармен мереке көрігін қыздырды. Алаң аумағында тігілген киіз үйлердегі мерекелік дастарханнан қонақтар дәм татуда. Өскелең ұрпақ көрмеге қойылған жәдігер бұйымдармен танысуда. Бұл 10-15 күн көлемінде оқушылармен қосылып, мұғалімдер арасында жасап шықты. Жүннен жасалған жұмыс, тақырыбы Түркістан. Түркістанның жаңағы облысымыз Түркістан облысы болғандықтан соған арнайы жасалған композиция. Әз Наурыз мейрамының құрметіне халық арасында түрлі спорттық жарыстар ұйымдастырылып, ұлттық ойындар ойнатылды. Ептілігін көрсеткен жігіттерге жиналған қауым қолдау көрсетіп отырды. Орта арнаулы білім ордаларының шәкірттері жетістіктерін туған жеріне арнады. Алматыда жасөспірімдер арасында чемпионатта екінші орын алдым. Осы құсбегілікпен айналысып жүргеніме 15 жыл болды. Елдің қамын ойлаған халық қалаулылары төлебиліктерге солтүстік өңірі жұртшылығының сәлемдемесін жеткізіп, орта және жас буынды кең байтақ жерімізді игеруге шақырды. Төлеби халқын барлығын мына солтүстікке барып, үлкен мына шаруа қожалықтарын ашып, үлкен жетістікке жетуіне тілектеспін. Мына барып келген осы төлебиліктерді мына Мағжан Жұмабаев ауданында барып, біраз гектарлар жер алып, үлкен жетістікке жетіп жатқан көріп келдім. Мына Құда қаласа мерамымыз құтты болсын. Халық дауыс біршілікке шақырған ел ағалары игі бастамалар жүзеге ассын. Жаңа жылда астығымыз мол, жаңашылдығымыз берекелі болсын деп ақ батасын берді. Ұлыс оң болсын, денсаулық зор болсын, елімізде бейбітшілік болсын. Мынау әз наурызымыз құтты болсын. Жер бетіндегі халықтың бәріне осында шаттық, қуаныш, береке тілеймін. Мынау аналарымызды айналайын, өмірге әкелген ұрпақтар аман болып, солардың қызығын көре берсін. Мемлекетіміз жылдан жылға бақуаттанып, халқымыз шаттық думанды береке құтты бола берсін. Шынар Оразова, Нұрғали Қошаналиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.